Ladies and gentlemen, welcome to the International NAS Mirzalar, başlarda hoş geldinizler de baykım kelip otur. Osmen Halkaralık Ğılımı Praktikalık Konferensiyada körgenime kuanıştımın. 8-ci sekciya, onda yani inklüzivtilik meseleleri jönünde kozgaytın bolamız. Aňgimeni jäňe bizde keremet tamaşa bugün bayandamaşlar bar. Osı maňyzdy suraktarda atap öter. Bakıt Jumatay, men Kızılorda kalasından Nazarbayev Yerkerlik Mektebinin direktörümün және бүгінгі шараның модераторы болып табыламын. Енді кезекте сөз кезегін Филиз Полаққа бергім келеді. Назарбаев университеті жоғары білім мектебінің профессоры болып табылады. Магистр дәрежесінің иегері Анкарада, содан кейін яғни екінші оқу орнын аяқтаған болатын, сонымен бірге докторантурада оқып Doktor ғылыми дәрежесін алған болатын және ол көптеген жобаларда қатысты, сонымен бірге көптеген яғни осы инклюзивтілік мәселесіне байланысты басылымдардың Мен сіздердің баршаларыңызды көргеніме қуаныштымын. Әрине бізде уақытымыз көп емес, шектеулі, сондықтан да сіздерге қысқа әрі нұсқа түрде осы зерттеудің нәтижелерімен таныстыратын боламын. Мына жерде менің аты жөнім ғана жазылған. Тұтастай экранға шарт қойсаңыз. Рахмет. Бұл жерде айтқым келетіні, Қазақстандағы мектепке дейінгі білім беру педагогтері арасындағы инклюзивті қабылдауды зерттеудің алдын алу нәтижелерінде, яғни көптеген кісілер қатысты, мысалы Айжан Рамазанова, тағы басқалар, олардың барлығы бұл зерттеудің өзі басқасында болған болатын. Мына жерде тек қана менің осы екінші блогын аяқтаудамыз. Сондықтан да өзіндік бір материалдар бар. Ендігі кезекте мен оны қысқаша материалдарды көрсеткім келіп отыр. Зерттеудің мақсаты неде? Зерттеу жалпылама. Міндеттері қандай? Соған тоқталғым келіп отыр. Ендігі кезекте осы әдіснама жөнінде айтатын болса, жалпылама мақсат пен міндеттер жөнінде айтатын болса, зерттеудің мақсаты зерттеу мүмкіндігі шектеулі балаларды Қазақстандағы ерте білім беру мен оқыту ортасына қосудың негізінде жатқан ойын арқылы оқыту және қатысу тәжірибесі туралы идеяларды дамытуға бағытталған болатын. Енді кезекте мен әдіснама барысында жүргізілген қандай әдістер бар, қандай талдаулар бар екендігін айтып өтемін. Сіздерге менің алдында айтып өткен болатынмын. Біз яғни мектеп директорларымен сұхбаттарды өткіздік және де 31 білім беру мекемелерімен, басқа да мемлекеттік органдармен осындай сұхбаттарды өткізген болатынбыз. Жалпылама айтатын болсақ, біз 32 ата-ана, 31 тәрбиешілермен мысалға сапалық талдау жүргіздік, ал негізінен ата-аналар 968, тәрбиешілер 963, яғни аралас әдістерде қатысқан болатын. Қазақстанның барлық 17 өңірінде мүдделі тараптарға сауалнама алынды, ал біз өзіміздің деректерімізді қалай алып отырдық дейтін болса, біз сонымен бірге Нұр-Сұлтан, Алматы, Қарағанды, Ақтөбе және Түркістан, яғни 5 қалада жүргіздік. Мұнда басшылардың саны 15 болды, тәрбиешілер 31, ата-аналар 32, үкіметтік емес ұйымдар 9, сонымен бірге жергілікті атқарушы органдарды қамтыдық. Яғни қарап отырсаңыздар, біз арнайы осы мамандандырылған, яғни мектептерде де өзіндік сұхбаттарды өткізген болатынбыз. Өйткені мысалға жеке меншік балабақшалар бар, олар сонымен бірге осы инклюзивтілік мәселесін қамтиды. Яғни қандай қорытындыларды жасады? Ендігі кезекте барлық сұрақтар, мысалға айтатын болсақ, сол қиындықтар, біз оларды осы тақырып барынша
қарастырған болатынбыз. Оны бірінші кезекте, яғни адам ресурстары, одан кейін материалдық ресурстар, одан кейін әртүрлі тәсілдерге байланысты қарастырамыз. Педагогты зерттеу нәтижесі бойынша педагогтарды, яғни оларға өзіндік бір кәсіби біліктілігін көтеруге мүмкіндіктері бар екендігін айтқан болатын, және бұл салада мысалға біліктілігін көтеру 7-8 сағат 5 жыл сайын осылай өтетіндігін айтты. Біліктілігін көтеруде әсіресе мысалға инклюзивтілік білім беруге байланысты, яғни сонымен бірге, яғни кейбіреулер қысқа курстарды аяқтаған болатын, бірақ практикалық тәжірибесі жоқ, тек қана теория, яғни теория практикамен ұштаспағандығын айтып өткен болатын. Сондықтан да олар алынған білімдерін, яғни сол сыныпта, яғни практикада ұштастыра алмайды деп отырғанымыз осы. Өйткені бұл курстар өте қысқа мерзімде жүргізіледі, және оларға материалдар жетіспеуде, және оқытушылар өздері, яғни қажетті ресурстарды өз есебінен сатып алуға мәжбүр болуда. Ал бұл, яғни айтатын болсақ, қосымша жүктеме, сондықтан да оған қаншама қаржылары шығындалатындығы түсінікті. Ал ендігі кезекте ресурстарға байланысты айтатын болсақ, әрине сыныптағы осы топтар, мәселен балалар, соған байланысты қарастырған болатынбыз. Мысалы, инклюзивті білім беруге баланың педагогпен ара қатынасы көптеген мекемелерге өте жоғары, және тағы басқа деген секілді. Көптеген мекемелерде бір педагогқа 20-25 баладан келеді. Педагогтердің көзқарасы кейде осы өте жағымсыз болуы мүмкін. Бұл да, яғни қорытынды жасаудың бір мәні болып табылады. Мысалға, мұғалімдер тарапынан немесе тәрбиешілер тарапынан олардың кейбіреулері, яғни инклюзивті білім беру дегенді білмеген болатын, осы инклюзивті білім беру терминін түсінбейтінін мойындады. Олар инклюзивті білім дегеніміз не деп бізге сұрақ қойған болатын. Енді кезекте біздің сұрақтарымызға жауап беру барысында, мысалға, олар дені сау немесе ауру балалар, яғни сау мерт деген секілді, яғни бұндай терминологияны пайдаланған болатын. Бұл деп отырғанымыз көптеген уақытты, күш жігерді, яғни өзіндік бір нақты өзгерістерге қол жеткізу үшін, яғни жүргізген өте маңызды болып табылады. Ал ендігі кезекте инклюзивті білім беруге байланысты айтатын болсақ, көпшілік инклюзивті білім беруді сөйлеуі тежелген балаларға қосымша көмек көрсету деп түсінеді, және сөйлеу қабілеті бұзылған, дыбысты айтуда және ойларын жеткізуде қиындықтар бар балалар негізінен ауыр емес деген диагноз бар балалар, яғни жүйке жүйесі бұзылған балалар, жүрегі пайда болған немесе туа біткен болуы мүмкін деп айтқан болатын. Қарап отырсаңыздар, бұл инклюзивті білім дегенді өзінде өте тар түсінікте, яғни білу, кейбіреулері инклюзияға деген көзқарасы ерекше, білім беруге қажеттілігі бар балаларды қабылдауға ешқандай жағдай жоқ деген болатын. Кейбір адамдар инклюзивті сөйлеу тілі тез шығатын балаларға ғана қатысты деп ойлаған болатын. Сонымен бірге мұғалімдердің тарапынан да өзіндік бір, яғни сыни пікірлер де болды. Өйткені мемлекеттік бағдарламаны орындау нақты нені оқыту керек екенін сипаттайды. Яғни білім беру бағдарламалары бұл осы негізгі сол арнайы бір мүмкіндігі шектеулі балалардың, тағы басқалардың ерекшеліктерін ескеруді көздемек деп айтқан болатын. Біз сонымен қоса, мәселен, кейбір осы мектепке дейінгі ұйымдағы топта ерекше білім беруге қажеттілігі бар екі күш болса да, тютор, яғни педагогтың көмекшісі бар ма екендігін қараған болатынбыз. Көргеніміздей, ондай педагогтың көмекшісі, яғни тьюторлар болған жоқ. Яғни қазіргі уақытта Қазақстанда бекітілген осы тьюторлік бағдарлама жоқ. Сонымен бірге, яғни ресми сипаттамасында көрген жоқпыз. Бұл әдетте балаға жай ғана көмектесетін адам деп белгіленген, және ол білім беру жүйесінің бір бөлігі болып табылмайды. Жаңа айтып өткендей, тек қана мысалға сол баланың жанында отырған адам ретінде түсінуде. Сонымен бірге көптеген
Мысалға, мұғалімдер, тәрбиешілер, ата-аналар ерекше білім беруге қажеттілігі бар баланы топқа қабылдағанда, ата-аналармен жұмыс істеу керектігі жөнінде, мысалға, ата-аналар ерекше білім беру қажеттілігі бар бала өзінің қасында болып, оның жағымсыз мінез-құлқын қабылдайды деп те қорқады. Немере кейбіреулері жеңіл және орташа қосымша қажеттіліктерді бар ал балаларды ғана қабылдауға келіпті. Кейбіреулері, яғни соған байланысты осындай балалармен ғана жұмыс істеу керек деп өздерінің пікірін білдірген болатын. Сонымен қоса ата-аналар үшін ресурстардың жетіспеушілігі, олар көбінесе қайда барып қалай көмек сұрайтындарын білмеген болатын. Және бұл күрделі осындай мәселелердің барлығы яғни мұғалімдер тарапынан айтылды. Және мұғалімдер тарапынан, яғни осы инклюзивті білім берудің артықшылықтарын атап өтілген болатын. Мысалға, балалар ерекше білім беруге қажеттілігі бар балалармен эмпатияны үйренеді деген болатын. Балаларда ерекше білім беруге қажеттілігі бар топтарда төзімділік қалыптасады. Олар бір-бірімен, яғни өзіндік коммуникацияланады. Ерекше білім беруге қажеттілігі бар балалардан, яғни қорқудың еш қажеті жоқ екенін түсіндіру керек, өйткені ол балалар басқа балалармен, яғни осылай ортақ тіл табысады. Мысалға мұғалімдер осы ата-аналардың, яғни қарым қатынасына өзіндік мониторинг жүргізетіндігін айтқан болатын. Сондықтан да осындай балалардан еш қорқудың қажеті жоқ. Және мектеп бұл жерде осы хабарды барлығына жеткізу үшін маңызды рөл ойнайды. Яғни ендігі кезекте бұл жерде өзіндік диагностика жөнінде айтатын болса, мұнда яғни қандай жақтары бар екендігіне назар аудару керек. Сондықтан да және де осы бір мәселе осындай нәтижелердің барлығын көрсетіп бердім және менің ойымша уақытым аяқталды деген ойдамын. Сондықтан да біршама біз қатта, яғни өзіміздің осы мәселелерімізді қарастыру керектігін көрсетіп отыр. Бұл деп отырғанымыз осы кәсіби сала мамандарының өзіндік бір, яғни қосымша ресурстарын да қажет етеді. Бұлардың барлығы мәселе мұғалімдермен ғана емес, сонымен бірге ата-аналармен жұмыс істеу үшін де өте маңызды. Және оның ішінде ресурстар, адам ресурстары, материалдық ресурстар, осының барлығы өте маңызды. Бұлардың барлығы алдын ала біздің қорытындыларымыз болып табылады. Оның барлығын назар аударғанымыз өте маңызды. Шын мәнінде профессор Филис Олақ ханым, сізге көп рахмет. Инклюзивті білім беру тұжырымдамасына байланысты айтатын болсақ, алдыңғы ғасырдың өзінде осы мәселе жөнінде сөз болған болатын. Дегенмен профессор өте дұрыс айтып отыр, өйткені бұл терминология әлі де болса басқаша пайдаланылуда және бұл терминологияға көп нәрсе тәуелді. Осыған орай сізге көп рахмет. There is no doubt that for the successful implementation of inclusive education, it is crucial to have a әрине, осы инклюзивті білім беруді жүзеге асыру үшін өзінің кәсіби, яғни мамандардың болғандығы дұрыс. Мысалға, Қазақстанда осы инклюзивті білім беруді жүзеге асыру үшін қандай іс-шаралар жүргізуде, соны келесі спикеріміз атап өтеді. Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, педагогика ғылымдарының докторы Зульфия. Құрметті профессор, Филипп Полокпен келісемін және ендігі кезекте осы бағытта өзімнің жұмысымды жалғастырамын және
Қазақстандағы инклюзия саласына педагогикалық даярлау ол өте маңызды, сондықтан да бұл жерде ең негізгі деңгейде, яғни педагогтардың маңызы зор болып табылады. Міне Гордон Драйден, Джанет Босс білім төңкертті дегенде әлемнің тез өзгеріп жатқаны сонша білім беру жүйелері уақыттың тұзағына түсіп, әлдеқашан аяқталған өткен дәуірге қызмет етуді жалғастырып жатқандай қалғандай деген секілді, және бұл не себептен қалып жатыр деген секілді мәселеге байланысты айтатын болсақ, менің өзімнің көзқарасыма тоқталғым келеді. Мысалға, бүкіл қазақстандық дефектологтардың, ғалымдардың пікірлері, олардың ойынша қазіргі күні болып жатқан жағдайлар, мәселен, инклюзивті білім беруді қамтамасыз ету, инклюзивті білім беруді ұйымдастыру негізінен осы екі маманға жүктеледі. Ол жалпылама сол педагог, яғни мұғалімге, сонымен бірге арнайы осы маман дефектологқа. Мен қазір осы мәселені тар мағынада түсіну жөніндегі пікірлерін қарастырып жатпайын. Бұл жерде мысалға айтатын болсақ, біз жалпылама осы әр алуандыққа қатысты өзіміздің пікірімізді білдіруіміз керек. Мысалға, мектеп сыныбы үшін тағы басқа. Бірақ бұл жерде негізгі назарларыңызды мынаған аударғым келіп отыр. Шын мәнінде толықтай өзара қарым қатынас болу үшін сапалы деңгейде осы инклюзивті білім берудегі педагог кадрлардың рөліне байланысты айтатын болсақ, бірқатар мамандардың болғандығы дұрыс. Олар өздерінің рөлін жүзеге асырады. Мысалға айтатын болсақ, психолог оған көмектеседі, дефектолог, мысалға мұғалім, логопед мұғалім оның тіліндегі бір сөздерді дұрыс сөйлемеуіне байланысты түзетеді деген секілді. Және қарап отырсақ, мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыстары және өзіндік ата-аналармен байланыстарды орнату, сыныптағы коммуникация, яғни қарап отырсаңыздар, көптеген осындай іс-шаралар туындайды, және олардың барлығына мәселен психологтар көмектесуі керек. Осы мұғалімдердің, яғни кәсіби мамандардың басқалардың қосылып жұмыстары нәтижесінде қазіргі кезеңде, яғни педагог кадрлардың ғана емес, яғни шын мәнінде мамандардың өзара ынтымақтастығы нәтижесінде, яғни біз өзіміз күтетін инклюзивті білімнен күтетін нәтижелерге қол жеткізуге болады. Шын мәнінде ендігі кезекте 2010 жылдан бастап Қазақ ұлттық педагогикалық университеті шын мәнінде осы алдын ала даярлық жұмыстары жүргізген болатын. 2007 жылы арнайы инклюзивті білім беру атты пән енгізілген болатын, таңдаулы пән ретінде. Одан кейін біртіндеп өзінің осы нәтижелерін көрсеткеннен кейін біз әрі қарай қарастыра бастадық. Оны республикалық ғылыми педагогикалық кеңесте, осы Абай атындағы Қазақ ұлттық университетінде, біз барлық цифрлық жоспарларды, оқу жоспарларын деп баяндамашы, яғни енгіздірген болатынбыз. Ол менің мәнінде жасалынды. Мысалы айтатын болсақ, біз өзіміз өте қызықты жұмыстарды жүргізген болатынбыз. Мысалға, докторлық диссертациялар, әртүрлі зерттеулер болды. Біз өзіміз осы мектеп педагогтарын дамыту жөнінде айтып жатырмыз. Өйткені сол кезеңде ол өте өзекті болды, және қаншалықты деңгейде осы мектеп педагогтары мүмкіндігі шектеулі балаларға қалай көмектесуге дайын деген секілді. Сондықтан да зерттеулердің көрсетіп бергеніндей, әрине көптеген, яғни осындай мысал айтатын болсақ, өзіндік алдын ала түсініктер болуы мүмкін. Мысал айтатын болсақ, олардың когнитивті тағы басқа, яғни мүмкіндіктері жөнінде, сонымен бірге әртүрлі қорқыныштар, мәселен айтатын болсақ, мынау жасырын түрде өзіндік бір қарсылықты көрген болатынбыз. Өйткені осы балалардың, мүмкіндігі шектеулі балалардың өздерінің ешқандай қызығушылығы жоқ, олар арнайы маманданған мектепте болу керек деген секілді. Яғни біз осындай
жағымсыз пікірлерді, белгілі бір қарсылықтарды көрген болатын. Және сол кезеңде, яғни инклюзивті білім беру пәні енгізілді және оған шын мәнінде айтатын болсақ, бұны ендіру өте күрделі жүрген болатын, өйткені бұл міндетті пән және барлық педагогикалық мамандықтардың яғни құрамына енген болатын. Ол мысалға айтатын болсақ, сол кезеңде әлі де дайын болмаған болатын педагогикалық қоғамдастық. Ал шын жағынан шын мәніне келгенде бұл пән өзіндік бір кезеңдерін қарастыруға болады. Мысалға айтатын болсақ, осы инклюзивті білім беру пәнін енгізуде ол мәселен белгілі бір процестермен танысу мәселелерін шешкен болады. Сонымен бірге мынандай бір мотивациялық құндылықтарды қалыптастырды. Яғни сол балалар қабылдау, яғни өзіндік толеранттылық деген секілді осы инклюзивті білім берудегі және бір пән мысалы айтатын болсақ, қазіргі кезеңде барлық педагогтар қазіргі кезеңде үшінші курста осы инклюзивті білім беру пәнін оқуда ол барлық проблемаларды шешіп тастаған жоқ. Сондықтан да бұл жердегі басты мәселе ең негізгі, яғни пікірлермен, теориялармен танысу болған болатын. Және бәрібір де ол белгілі бір мақсаттарға қол жеткізді, яғни докторлық диссертациялар, ғылыми зерттеулер жүргізген болатын және педагогикалық жоғары оқу орны жүргізді. Және осы бір инклюзивті процестерді түсіну ол мысалы айтатын болсақ бір жағымды пікірдің қалыптасуына септігін тигізген болатын. Және шын мәнінде барлық балалар үшін мысалға өздеріне тең жағдайдың қамтамасыз етілуі маңызды екендігін түсінген болатын. Ал қалай бейімдеу керек, оны қалай ұйымдастыру қажет, осы өзіндік бір олардың барлығымен қалай жұмыс істеу керек деген және ең бастысы практикалық дағдыларды қамтамасыз ету, оның барлығы өте маңызды мәселе болған болатын. Бұл пәннің аясында осының барлығын шешу мүмкін болмады. Сондықтан да республикалық ғылыми әдістемелік кеңеске осы 2018 оқу жылынан 19 жылдан бастап элективті модуліне жалпы білім беретін, яғни мұғалімдерді даярлау 6 кредиттік, яғни инклюзивті білім берудегі технологиялар атты пән енгізілді. Мұнда енді айтатын болсақ, осы жоғары оқу орындары кәсіби құзыреттіліктерді қалыптастыру бойынша, яғни педагогикалық мамандықтарда инклюзивті білім берудегі технологиялар элективті модулін жүзеге асыра бастады. Келесі қадам біздің өзіміздің көріп отырғанымыз, оны ілгерілеткіміз келетіні, яғни қазақстанда жоғары оқу орындарда инклюзивті бағытталған мұғалімдерді даярлау. Яғни бұл бір кешенді дайындықтың болмауына байланысты инклюзивтілікке бағдарланған бір ғана пән бар екендігін көріп отырмыз. Бұл өзіндік бір түйткіл болып табылады. Яғни пән мазмұны дамуы бұзылған балалармен жүргізілетін оқу іс әрекетіне бағытталуы, пәннің теориялық сипаты және қазіргі кезеңге дейін осы инклюзивті білім беру жөнінде айтқан кезеңде, мысалға осы пәнді жүргізген кезеңде мысалға өзінің дамуындағы бұзушылықтары бар, шектеулі, яғни мүмкіндігі шектеулі балалар жөнінде қазіргі кезеңге дейін өзіндік бір синоним түрінде қарастырылуда. Және тағы да айтып өтейін, жалпылама теориялық сипат әлі де байқалуда, бірақ та өзіндік бір мүмкіндіктер жасалуда. Онда біз осы волонтерлық қызметті даярлау, тағы басқа мәселелерді қарастырудамыз. Сонымен бірге оқу құралдары жеткіліксіз, әдістемелік материалдар жеткіліксіз. Мысалға бүгінгі күні педагогтарды даярлауда бұл ресейде жазылған осы оқу құралдары немесе мұғалімдердің өзінің бір теориялық тұрғыдан оқу құралдары болып табылады. Ал онда нормативтік құқықтық жағы басқаша, онда әртүрлі дұрыс емес терминдер пайда болуы мүмкін. Және соған байланысты біз қазақстан республикасының бас құжаттарына сілтеме болмауы, тағы басқаларды көрсетуде болашақтағы міндеттер қандай, инклюзивті оқытудағы дефектологиялық бағытты еңсеру
барлық оқу пәндерінің инклюзивті мазмұнымен толтыру, яғни барлық балалардың әр түрлілігін түсіну, инклюзивті білім беру бойынша педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін арттыру курстарын өткізу, студенттердің волонтерлік қызметке белсенді тарту, инклюзивті мектепке дейінгі және мектеп ұйымдарында практикалық сабақтарды өткізу, оқу әдістемелік құралдарды әзірлеу және баспадан шығару және тәжірибелі мұғалімдердің қатысуларымен сараптамадан өткізу. Тұтастай алғанда бұл кешенді түрде осы дағдыларды қалыптастырудың маңызы өте зор болып табылады. Әрине, волонтерлік практика болсын, яғни практикалық сабақтарға шын мәнінде осы әртүрлі оқу құралдарын шығару, оның барлығы өте маңызды. Сондықтан да біз осы өзіміздің жалпылама түсінігімізді әрі қарай дамыту өте маңызды болып табылады. Сондықтан да олар біз өзіміз педагогтарды даярлаудан, сонымен бірге осы бүгінгі күнгі практика, яғни толықтай осы инклюзивті білім беру тек қана, яғни балаларды, осы мүмкіндігі шектеулі балаларды білім беру процесіне қосу ғана емес. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Зүлфия Ахметғали қызы, сіздің таныстырылымыңыз үшін көп рахмет. Маған ұнағаны, сіз біз, яғни осы университеттерде оқытып жатқан курстарымызда барлығы теория екендігін, яғни практикамен ұштаспай жатқандығына сіз тоқталып өттіңіз. Және ол мәселені сөз қозғап осылай айтқаныңыз үшін көп рахмет. Құрметті қатысушылар, енді кезекте келесі спикерге сөз беруге рұқсат етіңіздер. Біз өзіміз цифрлық ғасырда өмір сүрудеміз және бұл инновациялық технологиялар біздің өмірімізді қалайша жақсартатын болады. Енді де кезекте өзім деген жоба, ол өзіндік, яғни осы мәселе жөнінде сөз қозғау үшін Әсем Тажиева, Дана Мамбеталиева. Рахмет. Многие родители, узнав о диагнозе ребенка, в первую очередь обращаются в интернет, в первую очередь встречаясь в изобилии непроверенной информации, непроверенной информации. Объединив исследователей, экспертов и юристов в области экспертов, мы создаем приложение Узим Платформ, которое даст родителям возможность самостоятельно делать первые шаги к пониманию своего первого шаги, к пониманию своего развития и здоровья детей на раннем этапе. В настоящий момент, әзір кезінде осы балаларға арналған қосымшаны әзірлеу, біз өзекті ақпараттармен толықтырудамыз. Мысалы айтатын болсақ, пайдалы материалдар бар. Біздің мақсатымыз барлық Қазақстан өңірінен ата аналарды қамту. Және өзім платформа әлеуметтік жобасы бұл инклюзияны дамытудың бір жолы. Если можете подключить, пожалуйста. Рахмет. Сегодня мы вам презентуем. Бүгінгі күні біз сіздерге өзім платформа мобильді қолданбасын, яғни қосымшасын таныстырудамыз. Өзім платформасы, яғни белгілі бір хаб, белгілі бір платформа. Онда ата-аналардың, яғни дамуында ерекшеліктер бар. Ерте жастағы балалардың ата-аналарына, баланың ерте жаста, яғни дамыту саласының мамандарына, баланың ерте жастағы дамуына араласу саласындағы білікті мамандарға, инклюзивті саланың зерттеушілерге, 16 орталықтар мен инклюзивті балабақша қызметкерлеріне арналған. Біздің басты мақсатымыз дамуында ерекшеліктер бар ал балалардың ата-аналары мен қамқоршыларына көмек көрсету мақсатында инклюзия саласындағы зерттеушілерді, педагогикалық және медициналық түзету сарапшыларын және баланың ерте жастағы дамуына араласатын барлық мамандарды біріктіру болып табылады. Өзім платформа, яғни мобильдік қосымшасы арқылы. Біздің профессорларымыз атап өткенде, біз бірінші кезекте халықаралық әдебиетті зерделеген болатынбыз. Міне, сіздер көріп отырсыздар, олардың барлығы осы
ата-аналарға материалдық тұрғыдан, қаржылық тұрғыдан өз ресурстармен көмектесу, сонымен бірге білім, уақыт және білікті көмекті қажет ететіндігін көрсетуде және оның жеке тұлғасын қалыптасудағы маңызды рөлдерін көрсетуде. Дамуында ерекшеліктер бар балалардың ата-аналарының ақпараттық және ресурстық талап-тілектерін зерттеу үшін біз өзіндік зерттеу тақырыптарын қарастырған болатынбыз. Бұл дамуында ерекшеліктер бар балалардың ата-аналарына назар аудардық. Біздің негізгі нысаналық топ әрине осы ата-аналар, сонымен бірге мамандар, өйткені біз өзіміз балалар, яғни біз әртүрлі, яғни өзіндік нысаналы топтарды анықтағаннан кейін біз әртүрлі Қазақстанның өңірлерінде, яғни онлайн сұхбаттарды жүргіздік қазақ тілінде, орыс тілінде, және біз арнайы мамандармен сұхбаттасқан болатынбыз әртүрлі өңірден өзіндік сандық сапалық, яғни деректерді жинағаннан кейін біз өзіміз сауалнама жасадық және оны жеке чаттар арқылы жіберген болатынбыз. Сонымен біздің сауалнаманы қандай мәселелер қарастырылды, біз осы Google форма арқылы жіберген болатынбыз. Ол 7 сұрақтан тұрды. Сұрақтар, яғни фокус топпен алдын ала жүргізудің сұхбат нәтижесінде алынған деректердің талдау негізінде құрастырылды және осы инклюзия саласы бойынша яғни сұрақтар болған болатын. Ал бізге осы сауалнаманың яғни нәтижесі қандай талдауды көрсетіп берді дейтін болсақ, ата-аналар көбіне мысалға шынайы ақпарат көздерін пайдаланбайтындығын көрсетті. Негізгі бөлігі яғни ата-аналар чаттар арқылы әлеуметтік көмектердегі желілердегі блогтарға, әртүрлі мақалаларға, ал жалпылама ата-аналардың шамалы бөлігі ғана осы тексерілген яғни өзіндік ақпарат көздеріне жүгінетіндігін көрдік. Сонымен бірге біз тақырыптық ұсынымдарды қарастырған болатынбыз және біз үшін ата-аналардың осы басқа ата-аналардың оқиғаларымен танысқысы келетін, өздерін бір мотивациясын көтеретіндей сол оқиғалармен танысқысы келетіндігін айтты. Сонымен бірге көрсетілетін мемлекеттік қызметтер тізімін білгісі келді, диагноздар мен ерекше қажеттіліктердің сипаттамасын білгісі келген болатын және өзіндік бір ақыл кеңестер, яғни мүгедектікті қалай, яғни реттеу керек, мысалы айтатын болсақ, алдын ала яғни осыны анықтау жолдары, баланың өзінің ерекшеліктерін қалай анықтауға болады, дамыту стандарттары мен нормалар мәселелері. Біз өзіміз қарап көргенімізде ата-аналар көбіне мысалға алдында айтылған ақпаратты бейнероликтер, қысқаша мәтін, толық мәтін, яғни мысалға мақалалар немесе инфографика арқылы аудио кітаптар арқылы алғысы келетіндігін атап өткен болады. Одан кейін енді сөз кезегін данаға беремін. Ол жалпылама біз оны қалай құрылымдадық, ол жөнінде айтады. Баршаңызға сәлем, менің есімім Дана. Ал енді кезекте мен осындай бір графикті көріп отырсыздар. Оның барлығы сол деректерді талдау негізінде болған болатын. Біз осы қосымшаның құрылымын қалай жасадық және сіздер көріп отырсыздар. Әртүрлі термен боялып көрсетілген. Оның қандай ерекшеліктері бар, қандай диагноздар, қандай ауытқулар және дағдылары бойынша бұл әртүрлі дағдылар және оларды қатысты айтатын болса, мысалы ата-ана өзі соны анықтау үшін маңызды болған болады. Мысалға қызмет көрсетушілер мұнда болда ата-аналар үшін маңызды аспект екендігін көрсетті. Яғни мысалы айтатын болсақ, не нәрсеге құқығы бар, белгілі бір анықтамаларды қалай ресімдей алады, тағы басқалар. Және біз өзіндік бір сол қызмет көрсетушілер және қызмет алушылар мәселелеріне байланысты құрылымдап алған болатынбыз. Және бұл сұрақтарға көбіне жауап ала алмау мүмкін. Сондықтан да бұл жерде өзіндік бір, яғни жалпылама өңірлер бойынша қараған болатынбыз. Яғни олар қалай жүріп жатыр, қалай консультация берілуде, сонымен бірге мақалалар, яғни бұл мақалалар, яғни өзіндік бір шоу түрінде берілген болатын. Талай айтатын болсақ, ол
fikirlerimizdik yani sunumları oldu yani biz odan iyiyim kalaysa yani her türlü direktörden bulandığını kurgen bulatmış mesela her türlü fikir talaslar daha başkalar bundan da bu yerde biz oturan da nazar oldu karastırdık yani barınışa өзіндік бір іріктемелерді жасау бойынша жұмыстарды жүргізген болатын. Мысалы айтатын болсақ, әртүрлі оқиғалар дедік жалпылама ата-аналар өздеріне мысалға ол жалғыз емес екендігін, яғни басқаларда осындай жағдайларды яғни еңсеріп жатқандығын көруі маңызды болды. Сонымен бірге ата-аналар яғни өздері қызықтыратын яғни сұрақтарға жауап ала алады. Міне көріп отырсыздар ғой, ата-аналардың жеке оқиғалары яғни әлеуметтік қорғау уақытылы болуы, сонымен бірге арнайы яғни видеолар, оны біздің яғни қысқаша бейнероликтерді біздің мамандар түсіруге және ол өзі үйінде отырып қарауына мүмкіндігі бар. Және осының барлығының негізінде мен сіздерге WhatsApp'a яғни сілтемені жаз жүрген болатынмын. Қосымшаның яғни жалпылама дизайны мен құрылымдарын қарауларыңызға болады осы қолданбаның және міне біз оның барлығын барынша тиімді етіп жасауға тырыстық. Жалпылама оған қара жалпылама өзі тіркеліп осы суреттерді қарай отырып яғни қалай қолдану керек екендігін барлығын өте оңай түсіну үшін яғни бұның барлығы көрсетілген болатын. Бізде өзіндік рейтинг жүйесі бар. Мысалға ата-ана одан әртүрлі мақалаларды оқи алады. Осы бізде қолданбамыздан сонымен бірге мамандар өздерінің мәселені айтатын болсаңыздар өздерінің жаңағыдай кеңестерімен бөлісе алады және ата-аналар яғни өздері осы қызметтерді алады және бұл жерде осымен қоса яғни комментарий жазып қоюына болады, өзіндік талдауын жүргізуіне болады бұл қызметтерге қатысты. Сонымен бірге оны жақтарту бойынша ұсыныстарын бере алады және сіздер өзіндік бір хабарландыруды ала аласыздар және бұл жерде жанақтарыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Яғни біз әркез оны жанақта отырып материалдармен толықтыратын боламыз. Бұл да өте бір маңызды. Сондықтан да бізде міне көріп отырсаңдар осындай тұстары өте маңызды болып отыр және қандай дағдылар ресурстар бар, видео медиа ресурстар оларда олар үшін яғни өте пайдалы болып табылады және бізде өзіміздің серіктестеріміз бар, олар мысалға белгілі бір деңгейде яғни құқықтық көмек көрсетуде және олар бізбен өздері жұмыс істеуге келісті және инклюзия мақала және аналар үшін өзіндік бір психологиялық контексттегі яғни мақалалар ата-ана үшін ол өте маңызды. Мысалға айтатын болсақ, біз инклюзия жөнінде айтқан кезеңде біз әкесі, анасы, қорғаншысы, қамқоршысы, атасы, әжесі яғни барлығы осылардың барлығын яғни көре алады. Міне сіздер қолданбалы дизайн мен қолданбалы дизайн форумға кіре аласыздар, өздерінің сол мақалалармен таныса аласыздар және ол өте оңай, тиімді және қазақ орыс тілдерінде берілген. Совсем не осталось времени, я благодарю вас за уақытымыз қалған жоқ және біз сіздерді ынтымақтастық орнатуға шақырамыз. Барлық мүдделі тараптарды назарларыңызға рахмет. Көп рахмет. Осындай қосымшаны әзірлегеніңіз өте маңызды деген ойдамыз және біз қазіргі кезеңде осы ерекше қажеттіліктер бар балалардың мәселелерін қарағанда жалпылама біз осы қосымшаға кәсіптік бағдар бойынша да бір салаларды қоссаңыздар деген ойдамын. Яғни мектептен кейін олар қандай оқу орындарына түсе алады, өзінің орнын табу үшін осы кәсіптік бағдар беру маңызды деген ойдамын. Жақсы ұсыныс, рахмет. Бізде 0-ден 3 жасқа дейін қазір одан кейін яғни жастары бойынша қарастыратын боламыз. Жақсы, құрметті қатысушылар, енді кезекте келесі спикерді шақыруға рұқсат етіңіздер. Салтанат Мырзалина
Яковлева, яғни инклюзивті бағдарламалар орталығының жетекшісі, инклюзивті сынып. Инклюзивті сыныптағы коммуникация және оқыту мен бірінші кезекте мынаны айтқым келіп отыр. Онда яғни қарапайым кәдімгідей балаларда, яғни өзінің ерекшеліктері бар балаларда ол басқа бір екі жүйе. Сонымен бірге біз бұл жерде өте бір сондай үлкен алшақтық жөнінде айтамыз. Мысалы айтатын болсақ, оқу барысында немесе басқару, ақпаратты басқаруға байланысты және олар оны қалай қолдануда. Сонымен бірге осы коммуникацияны, яғни үлкейген сайын бала есейген сайын күрделі болуы мүмкін. Сондықтан да біз егер де осы бастауыш сынып жөнінде айтатын болсақ, бұл жерде барлығы, яғни өзіндік бір қызметте жүргізу оңайырақ болса, ал естіген сайын балалар үлкен сыныптарға барғаннан кейін олар өздері барлығын талдау, бағалауды жүргізеді. Сондықтан да яғни осындай тұстары өте күрделі болуы мүмкін. Соған орай біз яғни сабақты анағұрлым командалық, яғни жұмыс нәтижесінде құру керек деген ойдамыз. Яғни ол барынша барлық осы балалардың өзіндік ерекшеліктерін қамтуға өте маңызды болады деген ойдамыз. Және бұл өте бір күрделі болуы мүмкін. Сондықтан да оны бір талдау және бұл маған тақырып мынау үшін керек деген секілді ол өзіндік дербес болуы мүмкін. Сондықтан да олардың яғни жалпылама назарларын шоғырландыруға, қосылуына мүмкіндік жасайды. Және екі маңызды тезис, біз оны өзіміздің жұмысымызда қолданамыз. Оқытудың негізгі мақсаты оқушыны белгілі бір білік дағдыларды жинақтау ғана емес, сонымен қатар оқушыны білім беру қызметінің дербес субъекті ретінде даярлау. Яғни мұндағы басты міндет, яғни тіл және басқа да белгілер арқылы ақпарат беру, яғни осы балалардың өздерінің яғни ақпаратты алуына және қолдануына мүмкіндік жасау. Сондықтан да бұл жерде тек қана яғни материалды беріп қана қоймай, оны яғни тексеріп, оны бекіту де өте маңызды. Оны қалайша жүргізу керек, оны мысалы айтатын болсақ, оның өзекті тұстары бар. Мысалға айтатын болсақ, бала өздері яғни өзі бір орнын таба алатындай жағдай жасау керек деген пікірлер бар және осындай жұмыстар бар. Екінші бір мәселе бұл тіл және басқа да белгілер арқылы ақпарат беру жөнінде, яғни коммуникация жөнінде айтқан кезеңінде біз өзіндік балалардың арасында коммуникацияны орнату және осы бір коммуникацияны яғни ұйымдастыра білу бар балалар арасында. Не себептен бұл өте маңызды? Өйткені біздің көріп отырғанымыздай әртүрлі, мысалы мектептерді консультациялаймыз, біздің орталығымыз және ерекшелігі бар балалар физикалық тұрғыдан мысалға сыныпта болғанымен ол осы оқу процесінде яғни өзіндік бір коммуникацияға қосылмаған және осы сыныптағы, класстағы яғни балалармен. Сондықтан да белгілі бір жетістіктер жөнінде айту, тағы басқа олар қалай осы коммуникацияланып жатыр, жан жақты қалай дамып жатыр, ортақ тіл тапытып жатыр ма деген мәселелердің барлығы маңызды екендігін көрудеміз. Сөйлеу коммуникацияның ең әмбебап құралы, өйткені сөйлеу арқылы ақпарат беру кезінде хабарламаның мағынасы көбіне жоғалмайды. Бұған коммуникация процесінің барлық қатысушыларының жағдайды жалпы түсінуінің жоғары дәрежесі ілесуі керек. Сөйлеудің көмегімен ақпаратты яғни жан жақты жүзеге асыру мәселесі, сөйлеу процесіне коммуникатор осы кодтап алтындау процесінде алушы бұл ақпаратты яғни одан кейін өзіндік түсінуіне мүмкіндік береді. Және біз бұл мысалға өмір тағы басқа деген секілді түсініктерге байланысты айтатын болса, ерекше қажеттіліктер балалар үшін өте маңызды. Олар өмірге деген өздерінің
ынтасын ары қарай дамыту үшін оның ойлау қабілетін белгілі бір көрнекі түрде, яғни дамытуға мүмкіндік жасауымыз қажет. Бірақ ғана қарапайым тілмен айтатын болсақ, бұл жерде жаңа айтқандай сөйлеудің көмегімен ақпарат кодтау және декодтау жүзеге асырады. Сондықтан да мен мысалға түсінбеймін деу мүмкін, яғни ол менің не айтқанымды түсінбей жатыр деп мысалы мұғалім айтуы мүмкін. Сондықтан да бұл оқу процесін ұйымдастыруда біз әрі қарай ілгерілеуіміз керек. Ал ол үшін мұғалім баланы, бала мұғалімнің айтқан сөздерін түсінгендігі өте маңызды. Осыған орай біз педагогтардың жалпылама физиологиялық процестерді түсінуін маңызды екендігін көріп отырамыз. Аутистік, яғни спектрі бар. Аутистік спектрді ауытқулары бар балаларда. Сондықтан да біз қажет болды, бізге қажет болатын тұжырымдар қандай? Оқу процесі бұл коммуникация процесі, жаңаны тану, қолдану бойынша бірлескен әрекет коммуникация пәні болып табылады. Коммуникация сәтті болу үшін коммуникация жасаушылар арасында түсінушіліктің жоғары деңгейі болу керек. Яғни коммуникацияны ұйымдастыру кезінде барлық ескеру, осы барлық түрлерін ескеру қажет. Мысалға айтатын болсақ, вербалды болсын, вербалды емес болсын, және бұл жерде айтатынымыздай тұрақты коммуникация болу керек, бір жақты емес. Яғни қызығушылыққа негізделген педагог пен балалар арасында өзара осындай коммуникацияның болғандығы өте маңызды. Баяндама кешірім сұрайды, ол мектепте осы зумға қосылып отыр екен. Келесі. Организация коммуникации надо учитывать все виды коммуникации. Коммуникация барысында барлық коммуникация түрлерін, вербалдысын, вербалды емесін барлығын қосып, ескеріп көру керек. Сондай ақ бізде мектептерімізде вербалды коммуникацияны, яғни өзіне пайдаланбайтындар да болуы мүмкін, бірақ олар белсенді түрде ишара тілін пайдаланады. Сіздің уақытыңыз аяқталып жатыр, сондықтан да және педагогтар міндетті түрде, яғни бала өзіндік тіл табысы келеді, соны есептеп, соны ескеру керек. Және біздің ойымызша, егер де осындай жұмыстар ұйымдастырылған болатын болса, мұнда біз өзіміз керемет нәтижелерге қол жеткіземіз деген ойдамын. Бұл өте маңызды және инклюзивті білім берудің маңызды тұсы болып табылады. Салтанат, сізге тағы да көп рахмет. Сіздің таныстырылымыңыз үшін алғысымды білдіремін. Барлық біздің спикерлерге осы тақырыпты түсіндіргені үшін, жан-жақты қарастырғаны үшін алғысымды білдіремін. Біз сессиямызды өкінішке орай аяқтауымыз керек. Сондықтан да сұрақтар мен жауаптарға уақыт қалмай отыр. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Қазақстанда инклюзивті білім жоғары деңгейде іске асырылуына тілектеспін. Көп рахмет.